Елімізде ескі несиелер кешірілуі мүмкін. Кредиті жоқ адамды кездестірсек, таңғалатын заманда бұл жаңалық бірден назарға түседі. Қаржы министрлігі осыған қатысты мән-жайды түсіндірді. Тақырыпты Ғазиза Мұхамеджанова жалғастырады. Рахмет, Марал. Бюджет кодексіне үмітсіз берешек деген түсінікті енгізу ұсынылды. Егер өзгерістер қабылданса, кімнің қарызы кешірілетіні туралы сәлден соң айтып беремін. Армысыздар. Қазақстанның бюджет кодексіне үмітсіз берешек түсінігін енгізіп, ол бойынша кредитордың талаптарын тоқтату ұсынылды. Бірақ бұл 90-шы жылдардағы өтелмеген қарыздарға байланысты. Аталмыш ұсыныс елдің несие портфелін мерзімі өткен берешектерден тазарту үшін жасалып отыр. Әділет министрлігінің деректер базасында да борышкерлердің құқықтық жағдай туралы ақпарат жоқтығы айтылып отыр. Осыған байланысты қолданыстағы бюджет заңнамасы аясында бар берешектерді өндіріп алу, сондай-ақ оларды есептен шығару мүмкін емес делінген хабарламада. Қаржы министрлігінің ақпаратына сенсек, әңгіме халыққа берілген несиелер туралы емес, 90-шы жылдары тікелей бизнеске берілген бюджеттік кредиттер туралы болып отыр. Мемлекеттен алынған қандай соманы есептен шығаратыны әзірге белгісіз, бірақ анығы қарыз алушылар мен растайтын құжаттарды іздеу жалғастырылып жатыр. Бірақ жыл басында қарыз шамамен 120 миллиард теңгені құрайды деген мәлімет бар, ал үкіметтің талаптарын тоқтату заңмен белгіленбеген, деді ведомствоның баспасөз қызметі. Ал баспана алу үшін несие рәсімдеген қазақстандықтар ипотеканы уақытылы төлей бастаған. Сарапшылар соңғы жарты жылда жеке тұлғалардың ипотекалық портфелі жақсарғанын айтты. Бұл туралы бірінші кредиттік бюро хабарлады. Осы айдың басында несиені 3 айдан артық төлемеген борышкерлердің үлесі 2,4% болды. Былтыр бұл көрсеткіш 3,6, ал 2020-да 8,2% болған. Несиені мерзімінен кешіктіріп төлейтіндердің азайғаны осыдан байқалады. Жалпы жыл басынан бері ел азаматтары 5 триллион теңгеге жуық несие алған, оның басым бөлігі тұтынушылық және ипотекалық кредиттер. Әлемде газ қымбаттап, электр энергиясына сұраныстың артып барады. Салдарынан көмір электростанцияларының өндіріс көлемі ұлғайды. Былтыр қуат көзінің осы түрінен шыққан электр энергиясы сағатына 10 мың тераватттан асты. Ал биыл әлем халқы бұдан да көп тұтынады деген болжам бар. Өйткені Еуропа мен Азия қымбат газдан бас тартты. Сарапшылар осылай деп отыр. Бірақ айта кету керек, былтыр әлемде көмір өндірісі қысқарған. Бұл декарбонизация, яғни көміртегі бөлінісін азайту аясында бірқатар елдерде көмір шахталарының жабылуымен байланысты. Дегенмен биыл бұл үрдіс тоқтап, көмір өндірісі рекордтық деңгейге жетуі әбден мүмкін. Мамандардың айтуынша, қазір ауаны ластаумен күреске қарағанда осы қуат көзіне сұраныстың артуына басымдық беріліп отыр. Жалпы соңғы 10 жылда көмір генерациясы басқа қуат көздерімен салыстырғанда баяу дамыды. Бүкіл әлемдік өндірістегі көмірдің үлесі 2013 жылғы 40%-тен 2021 жылы 36%-ке дейін төмендеген. Бірақ электр энергиясына сұраныстың өсуі барлық қуат көздерінің өндірісіне серпін берді. Жалпы көмір өндірісі 2027 жылға дейін өсет, өйткені газ бен жасыл энергетика қымбат. Тіпті көгілдір отын мен мұнайды сатып алып жатқан Қытай мен Үндістан өз кеншілерін өндірісті арттыруға шақырады. Мұның бәрі елді жанармаймен жеткілікті мөлшерде қамтамасыз етіп, қымбат импорттық көмір мен газға тәуелділікті азайту үшін жасалып отыр. Қытайда биыл 2 миллион тоннадан астам көмір өндірілді, ал Үндістанда қаңтар-мамыр аралығында 393 миллион тонна өнім шығарылған. Дегенмен әлемде жанармай тапшылығы әлі бар, салдарынан баға үнемі өсіп жатыр. Ал ақш пен Еуроодақ санкциялары жағдайды тіпті ушықтырды, әрі көмірдің қымбаттауын одан сайын жеделдетті. Өйткені көмір өзге қуат көздерінен арзан болғанмен оның тасымалы өте қымбат. Мендегі ақпарат легі осымен аяқталды. Аман сау болыңыздар.